Саламатсыңдар ма балалар, 44-ші параграфтың сіздермен өтетін үшінші фигурасы ол цилиндр. Цилиндрдің анықтамасын сіздерге әзірге бермейміз. Неге? Себебі 6-шы класстың біліміне бұл ереже айтуға болмайды. Себебі оған сіздердің әзірге білімдерің жетпейді. Сол үшін жай ғана бұл цилиндр қалай салады және қалай пайда болады және оны кеңістікте дәптер бетіне қалай салатыны туралы айтатын боламыз. Цилиндр дегеніміз мысалға мынандай фигура. Міне, осындай фигура. Түсінікті ғой? Түсінікті ма? Цилиндрдің екі табаны болады. Мынау бір табан. Оған қарама-қарсы. Мынау екінші табан. Және мынау бүйір беті. Түсінікті ғой? Бүйір беті. Табандары бізде қандай фигура? Дөңгелек. Дөңгелектің несі болады? Міндетті түрде центр болады емес пе? Мысалы, мынау центр болсын. Мынау дөңгелек, мынау дөңгелектің центрі болсын. Түсінікті ғой? Так, бұл керек болады қазір. Бұл ақпарат. Сонымен. Мынаны не үшін салып қойдық? Мысалы, мынандай бізге тік төртбұрыш берілсін. Тік төртбұрыш мына қабырғасы арқылы өтетін түзу бойымен біз мынаны осы түзуді қозғалдырмай мына қырды айландыратын болсақ, мына тік төртбұрышты айландыратын болсақ, осы осьтің бойымен, мына осьтің бойымен былайынан айландыратын болсақ, сонда бізде мынандай фигура пайда болмай ма? Иә? Бұл бізде цилиндр болады. Цилиндрді қалай салады? Мысалға мынау төбесі табаны, мынау табаны және мынау табаны. Неге сопақ болып кетті? Қараңдар, мына дөңгелек қой. Былайынан салған кезде ол бізге көзімізге сопақ болып көрінеді ғой. Түсінікті ғой? Сол себепті мынаны біз сопақтау қылып саламыз. Осылай салынады. Көрінбейтін бөлігі тек қана мына бір қыр ғана, дөңгелектің шеңбердің мына бір бөлігі ғана. Соны үзіксіздікпен саламыз. Тура осы сияқты. Мына жақтары көрінеді, төбесіндегі шеңбердің сызықтары көрінеді және мынау екі шеті көрінеді. Сосын мына бір бөлігі көрінеді, дөңгелектің шеңбердің арғы бөлігі көрінбей қалады. Сол көрінбейтін бөлігін біз үзіксіздікпен сызамыз. Бұл дайын сызу. Енді сендердің көздеріңше бір сызып жіберейін. Кеттік, бастаймыз. Мысалға, қарындашымыздан мындай цилиндр мындай болсын. Осылай. Мынау төбесіндегі, мынау төбесінің, яғни тап төбесіндегі табанының, мынау табаны мен мынау табанының центрі, мынау мына біреу табанының центрі. Енді сызайық. Маған ыңғайлы болу үшін осылай қойдым. Так, энергия примерно 1,5 тургоз болды ғой. Энергия дейін келеді. Салынды. Енді мына жерде көрінбейтін бөлігі бар емес па? Мына шеңбердің, иә? Сол бөлігін біз үзіксіздікпен сызатын боламыз. Адам былай қарай 1 төргөз кішкене бөліп кетті, 1,5 төргөздей бөлік. Адам былай қарай да 1,5 төргөздей сызып қойдым. Түсінікті ғой? Сол былай сызған кезде мынадан асып кетпес үшін. Үзікпен сызған жоқпын. Алдымен әдемілеп сызып алайын дедім, иә, із қалдырып. Сосын ақырын өлшеймін де үзік сызықпен сызып жіберемін. Міне, цилиндріміз дайын. Сәл пәл былайынан кетіп қапты.
Түсінікті ғой. Олай болса, сабағымызды аяқтаймыз. Осындай сабақ.